Сәлеметсіздер ме құрметті түлектер, мен Асылбек Қабиұлы, ұбт жаңа формат жеке парақшасының иесі, ент 146 алтын белгі ВКонтакте группасының басшысы Асылбек Қабиұлы болып табыламын. Сендерге айтарым, бүгінгі видео ұлттық тестілеу орталығынан ресми түрде шығарып отырған математикалық сауаттылық кітапшасын талдауға арналады, яғни бірінші нұсқасын талдаймыз. Әрі қарай толыққанды өзімді таныстырып кету үшін, мені толыққанды танылуларың үшін мына бетменен алып тастап экранды көрсетейін. Мінекей, ұбт жаңа формат деген парақша осы. Алтын белгі білім беру орталығы басшысымын. Жезқазған қаласында Гагарина 32 Б көшесінде орналасқан, Қарағанды қаласында Ержанова 39 А көшесінде орналасқан. Мына жерде менде оқушыларымның барлық нәтижелері, отзывтары, пікірлері жазылып тұр. Ал енді ресми группа ент 146 алтын белгі онлайн курс нөмірі 1 группасы. Яғни бұл жерде сендер осы жерде айтылған барлық пәндерге қатыса аласыңдар. Математикалық сауаттылық математикадан өзім берем, қалған пәндерден тәжірибелі оның алдында қаншама оқушыларды, түлектерді грантқа түсуге үлестерін қосқан мұғалімдер береді. Сондықтан толыққанды сенім артып қатысуларына болады. Ал енді талдау видеоны бастаймыз. Бірінші нұсқа 2020 жылғы кітапшаның талдауы. Мінекей, кітапшаның бет бейнесі осындай. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі ұлттық тестілеу орталығы математикалық сауаттылық оқу әдістемелік құрал дейді. Яғни онда алғашқы екі нұсқа талданып тұрады жеке, одан кейін тағы жеке 4 нұсқа берілген, талданбаған. Сол талданбаған нұсқаларды сендерге көрсетіп берейін. Енді ұлттық тестілеу орталығының бір кемшілігін айтатын болсақ, бұл кітапшаға 2020 деген номерді көрсетіп қойып, ескі есептерді салып жіберген. Яғни мына жердегі есептердің барлығын менің шынайы білім орталығына қатысып жүрген оқушылар көрген, талдаған. Сондықтан сендерге де айтарым, Жезқазған қаласы мен Қарағанды қаласында тұратын болсаңдар, шынайы білім орталығына келіңдер. Бұл тест тапсырмалары менің қолымда бұрыннан бар. Сондықтан да сәл сендерге жақсы жақтары бар деген сөз. Енді талдау видеоны бастайын. Соңына дейін тыңдап қара, түсінбеген жерлерім болса сұрауына болады. Міне, менің нөмірім 878-271-95-65 деген. Ал нөмірі бірінші есептен бастаймыз. Бірінші аялдамада бос автобусқа бірнеше адам отырды. Екінші аялдамада тағы да 15 адам отырды. Ал үшінші аялдамада 8 адам түсті де, автобуста 28 адам қалды. Бірінші аялдамада автобусқа неше адам отырғанын табыңыз делінген екен. Енді былай жасаймыз. Бірінші аялдамада бос автобусқа, яғни бос деген 0 адам саны. Дұрыс қой? Енді түсінікті болу үшін толыққанды жазып отырмын. Негізі 0-ді жазбай ақ та қоюға болатын еді. Яғни автобуста 0 адам. Бірінші аялдамада бірнеше адам отырды. Белгісіз нәрсені математикада бізде x деп белгілейміз. Түсінікті ғой? Әрі қарай, екінші аялдамада 15 адам отырды. Плюс 15. Әрі қарай, үшінші аялдамада 8 адам түсті. Азайту 8. Сонда тең болады. Автобустағы адамдар саны 28. Бұл бізде бір айнымалысы бар. Қарапайым сызықтық теңдеу. Яғни x табамыз. 15-тен 8 азайтатын болсақ, бізде шығады 7/28. Әрі қарай, x-тен 28 азайтылған. Плюс 7, минус 7 болып барады теңдіктің әр жағына. Сонда минус 7, x-тен 21. Яғни бастапқы бірінші аялдамадан 21 адам мінген екен. Жауабы C варианты. Келесі, нөмірі 2. Дүкеннің шығыны мен табысының кестесі бойынша 3 аптада түскен пайда қанша теңге болды? Яғни бұл жерде таза пайданы табу керек. Табысты таба бересің, бірақ та оның ішінде шығыны да бар ғой. Сондықтан жеке-жеке азайтып қосамыз. Яғни бізде 46 мыңнан азайтасын. Осы түсініктірік болады көпшілік оқушыға. 15 500 тең болады.
46.000-нан 15.500-ға айтатын болсақ, 15.000-нан айтатын болсақ, бізде 31.000, 31.000-нан тағы 500 айтсақ, 30.500 екен. 30.500. Әрі қарай екінші аптада 10.200 теңге шығын болған, 25.000-нан азайтамыз. 55.500. Азайту 10.200. Барлығын ойша жасау керек. ОБТ-да бізде мүлдем калькулятор да болмайды, көмекші құралдар да болмайды. Барлығын ойша жасауға тұрсу керек. Болмай жатса ғана бағандап азайтамыз. 55.500. Яғни 55.000-нан 10.000-нан азайтсам 45.500. 45.500-нан 200 теңгені азайтсам 45.300. Әрі қарай келесі 50.000-нан 5.000-нан азайтсақ, бірден 45.000 деп жазып қойға болады. Енді 45.000, 45.300 және 30.500 дегендерді қосамыз. Түсінікті ғой. Енді ойша қосай, 45.000-ға 45.500-ді қоссақ 90.300, 90.300-ге 30.000-ді қоссам 120.300, 500 теңгені қоссам 120.800 болады екен. Жауабы В варианты. Барлығын ауызша шығардық. Келесі нөмірі үшінші есеп. Екі санның айырмасы 15-ке тең. Яғни А минус Б тең 15 дейм. Әрі қарай, егер алғашқы санға 3-ті қосып, екінші санынан 2-ні азайтса, екі санның айырмасы неге өзгереді дейді. Яғни, бізде айтылған бірінші санға 3-ті қосса, ал екінші санынан 2-ні азайтса, яғни, мына бірінші санымыз, екінші санынан 2-ні азайтса, бұдан 2-ні азайтып, екеуінің айырмасын тапса, қалай өзгереді делінген екен. Яғни жақшаны ашайық. А плюс 3 азайтылған Б плюс 2 тең болады. Енді А минус Б-ны жанына жақындатып жазайын. А минус Б деп әрі қарай 3-ке 2-ні қосатын болсам 5 болады. Яғни А минус Б бізде нешеге тең? 15-ке. Ол қосылды нешеге? 5-ке. Сонда бізде шығады 20. Сонда 15-тен бізде 5 артық болып тұр. 5-ке артады екен. Д варианты. Түсінікті ғой. Келесі номері. 4-ші есеп. Мектепте 2 сыныптан математика үйірмесіне қатысатын оқушылар саны 12 болса, химия үйірмесіне қатысатын оқушылар саны қанша болады делінген екен. Бұл жерде қарапайым пропорция. Яғни 12 оқушы ол бізде 10% құрайды. 10% құрайды екен. Ал химия үйірмесі бізде график бойынша 25% құрап тұр. Яғни x 25% табады екеміз. Сонда бізде шығады x-тен пропорция бойынша накрест көбейтеміз 12 мен 25-ті. 12 көбейтілген 25, оны бөлемін 10-ға. Сонда бізде 10 мен 25 қысқарады 5-ке, 5 пен 2 қалады, 2 мен 12 қысқарады, 6, 6 жерде 5-ім. 30 химия үйірмесіне қатысатын оқушылар саны, 30 жауабы Е варианты. Келесі, номері 5-ші есеп. 1 килограмма сы теңгеден 3 килограмм пияздың және 1 килограмм бұ теңгеден 4 килограмм картоптың құны неше теңге болса, 2 килограмм алмұрттың құны сонша теңге алмұрттың бағасының әріпті өрнек түрі дейді. Енді сендерге сұрақ, мысалға пияздың 1 килограммы 150 теңге деп есептесен, 3 килограммы қанша болады? 150-ді бірден 3-ке көбейтесің де 450 деп айтасың. Дұрыс қой, ол мысалға айтып атқаным. Сонда бізде айтылған 1 килограммы сы теңге дейді. 3 килограмм алатын болсаң не болады? Қанша аласың сен? Қанша теңгеге? 3 сы аласың. 3-ке көбейтеді бірден. Оған қосамыз 1 килограмм д дейді. Яғни 1 көбейту д деп жазбай қояйын, бірден тыны қоса. Түсінікті ғой? Яғни д теңгеге алады. Бұл тең 1 килограммы мына жақта 1 килограммы д теңгеден 4 килограмм картоп алыпты. Енше 4 т болады. Тең болады неге? 2 килограмм алмұрт делінген екен. 2 килограмм алмұрт. 2 килограмм алмұрт алам деген сөз. Енді алмұрттың бағасын табу керек. Бізде С теңге мен Д теңгеге қарағанда деген. Яғни сол әріптерді қолдану арқылы. Енді қалай жазам? 2 А тен. Стандартты түрде жазып алайын. 3 С плюс 4 Д.
Енді мынаның алдындағы 2 коэффициентінен құтылу үшін барлығын көбейтемін 2-ден 1-ге, немесе бәрін бөлемін 2-ге деп айтуға болады, түсінікті ғой? Яғни бізде болады, бөлемін 2-ге деп жазсақ, 2-ні 2-ге бөлсем а қалады, 3-ті 2-ге бөлсем 1,10-нан 5 с қалады, 4-ті 2-ге бөлсем 2 д қалады. Енді осындай жауапты іздейміз. С варианты 1,5 с қосу 2 д. Бір алмұрттың бағасы. Келесі нөмір 6-ншы есеп, жаңа логикалық амал мына түрде анықталған MN мына формулаға тең екен, ойдан құрылып алған, сонда 2 мен 4-тің арасындағы логикалық амалды тап деген екен. 2 мен 4-тің арасындағы логикалық амал, мынаның арасындағы белгі ол әртүрлі болуы мүмкін. Мынада шимайшат бақ болуы мүмкін, жұлдызша болуы мүмкін, сондықтан жай бойы саламыз болды. Тең болады 4 көбейтілген 5. Енді M бірінші тұр ма? Мінекей, M-нің орнына нені қоям? 2-ні қоям. Көбейтілген 2, азайту N дейді. Азайту 4. Яғни 5 жерде 2 менде 10, 10-нан 4 азайтам 6, 4 көбейтілген 6, ол бізде болады 24-ке. Жауабы сонда V варианты болады екен. Келесі номері 7-ші есеп. Бір аптада дүкеннен 15 адам телевизор сатып алды, 18 адам мұздатқыш сатып алды. Олардың 9-ы мұздатқыш та телевизорда сатып алды. Неше адам телевизор ғана сатып алды? Неше адам мұздатқыш ғана сатып алды? Бұл жерде ең тиімді тәсіл Эйлер-Венн диаграммасы. Яғни оны сендер тек математикада ғана емес, түрлі сабақтарда қолданғансыңдар. Мысалға әдебиетте де қолданғансыңдар. Екі шығарма беріледі, мысалға екі аңыз беріледі делік. Соның ұқсас жақтары, мысалға батырлар туралы деп екі шеңберді салып, ортақ сипаттамасы, екеуі де батырлар жайлы деп ортасына жазатынсыңдар, түсінікті ғой? Айырмашылықтары мына жақта бізде басқа оқиға, мына жақта екінші бір оқиға деп жазатынсыңдар. Әдебиетте қолданатын және биологияда да қолданатынсыңдар, тек математикада ғана емес Эйлер-Венн диаграммасы, түсінікті ғой? Енді бұл жерде осы матсауатқа қолданайық. Яғни телевизор мына жақта менде 19-ға тең, ал мұздатқыш бізде 18-ге тең. Енді не себепті сыртына жазып отырамын? Маған 19 деп мына жақта жазуға болмайды. Себебін қазір түсіндіретін боламын. Екеуінің қиылысқан жері, ортақ бөлігі, ол бізде мұздатқыш та телевизорда сатып алғаны қанша? 9. Енді менде мына бірінші шеңбер қосындысы 19 болу керек. Сонда мына жақ қаншаға тең? 10-ға тең. Яғни тек телевизор сатып алған 10-ға тең. Ал мына жақта 9-ға қандай санды қосатын болсам 18 шығады. 9-ға менде 9-ды қосатын болсам 18 шығады. Яғни менде таза мұздатқыш қана сатып алғандар ол 9. Түсінікті ғой? Яғни есеп шықты. Жауабы 10 мен 9 екен. Бітті. Келесі номері 8-ші есеп. Жолдасым екеуміз асық ойнай бастағанымызда асықтарымыздың саны бірдей болды. Яғни бірден шартты құра берейік, теңдеу. Бізде бастапқыда мына екі адамда бірдей болған екен. XX тең делік. Бізге белгісіз ғой себебі. Соны сұрап тұр өзі. Ойынды мен неше асықпен бастадым деп. Бірінші ойында мен 20 асық ұттым дейді. Яғни мен деген ол бірінші адам болсын, мынау мен болсын. Дұрыс қой? Енді 20 асық ұтса, бұған 20 асық қосылады қоржынына. Ал енді ол кімнен ұтады? Мына екінші адамнан ұтпай ма? Екінші адам ұтса, бұл 20 асық ұтылады деген сөз. Бұларды мен жақшаға алып қоя салайын. Әсірге осылай тұрсын, өйткені мен тағы да амалдар жүргіземін. Екінші ойында қолымдағы бар асықтың, мына қолымдағы бар асық осы, 3-тен 2 бөлігіне ұтылдым дейді. Енді қара, 3-тен 2 бөлігін ұтылса, қанша бөлік қалады? Мінекей, мына шеңберді алатын болсақ, теңдей 3 бөлікке, яғни Мерседестің значогын салғандай болдық, 3 бөлікке бөлді, мына бірінші, екінші, үшінші деген, түсінікті ғой? Яғни 3-тен 2 бөлігін ол ұтылып қалған, қанша бөлік қалды? Бірақ бөлік қалған жоқ па? Ендеше қарандар, былай жасаймыз. Сонда оның қалған бөлігі ғана керек маған. 3-тен 1 бөлігі қалған, x плюс 2, x плюс 20, 3-тен 1, x плюс 20 бұға айналды. Мысалы алдын жасылайын бірден. 3-тен 1 бөлігі қалды, 3-тен 2 бөлігі ұтылып қалды. Ұтылып ол мынаған қосылмай ма екінші адамның қоржынына? Яғни 3-тен 2, x плюс 20 қосылады екінші адамға барып. Енді не дейді? Сонда менде қалған асықтардың саны жолдасындыкінен 4 есе кем. Яғни мына менді
көбейтуіміз керек 4-ке, сонда екі жақ теңеседі деген сөз. Осылай. Енді не істейміз? Барлығын бөлшектің бөліміндегі 3 деген саннан құтылу үшін 3-ке көбейтем, сонда менде қалады 4, x плюс 20 тең болады. X минус 20 әзірге әдейлеп жақшаны ашпай отырмын. Қосу 2 x плюс 20 болады екен. Енді 2 бірдей жақшаны көріп отырмын, x плюс 20 деген. Яғни бұлай жасайым, 4 x плюс 20 азайтылған 2 x плюс 20 тең болады x минус 20. Енді мұна екеуі бірдей ғой, мұнаны бір а деп елесетіндер, а деп. Мынау бізде 4а, мынау бізде 2а. 4а-дан 2а-ны азайтатын болса қанша? 2а. А-ның орнына не жазам? X плюс 20-ны жазады екен. Тең болады X минус 20. Әрі қарай есепті шығарайық. Мына жақта жақшаның алдына 3 деген ұмытылып кетті, бетпесіндер. 3 коэффициенті. Мына жаққа жазып қояйық тағы жақшаның ішіне. 3X минус 20 деп. Мына жақта да 3x минус 20. Енді не істейміз? Енді жақшаларды ашамыз. 2x қосу 40 тең болады 3x минус 60. Енді әрі қарай біздер шығады сонда x тең 100. Ал бірден жасағаным түсініксіз болса, бұлай жасайық. X-терді бір жаққа, Y-терді бір жаққа жинақтаймыз ғой. 2x минус 3x деп жазайын. Тең болады минус 60, ал мына плюс 40, ол минус 40 болып барады. Сонда минус x-тен минус 40, x-тің алдында минус 10 басты тұрғанда минус 1-ге көбейтем. Сонда x-тен бізде мына жақта 100 болады. Минус 100, x-тен 100-ге. Сонда бізде болады екен жауабы C варианты. Түсінікті деген ойдамын, сәл күрделілеу. Түсіне білу керек, тағы бір қорытып берейін. Яғни не қайдан шықты? Бастапқыда x, x болған. Түсінікті ғой, мына сызықтарға қарап отыр. Одан кейін мынау біріншісінде 20 ұтқан, енді 20 ұтса ол мынадан азайтылады ғой 20-сы. Дұрыс. Енді 3-тен 2 бөлігін бірінші ойыншы, мен ұтылып қалдым дейді. 3-тен 1 бөлігі қалады. Ал ұтылып қалса ол мынаған барып 3-тен 2 бөлігі қосылады тура осының. Түсінікті ғой. Одан кейін екеуінің айырмашылығы, яғни разницасы 4 есе дейді, былайша айтқанда. Яғни мені 4-ке көбейту керек мендегі асықтарды. Сонда мына қарсыласымның асықтарына тең болады екен. Қарапайым теңдеу. Түсінікті ме? С варианты. Келесі нөмірі 9-ші есеп. 8 метр куб тақтайды 3 фирманың біреуінен алу қажет. Төмендегі кестені пайдаланып, осы тақтайды ең арзан сатып алуға қанша ақша кететінін анықтаңыз деген екен. Яғни біз жеке-жеке табайық мына жаққа. Бізде 1 метр куб тақтайдың бағасы 38 мың болса, оны 8-ге көбейтем. 38 мың көбейтілген 8, барлығын өлшеу жасауға тырысу керек. 38-ді 8-ге көбейтемін. Онда 30-ды көбейтетін болсам, менде болады 240, 8-ге 8-ді 64, 240-қа 64-ті қосатын болсам, 304, яғни 304 артында міне 3 0 бар. 3-0-ді қойып қойық, 304 мың оған қосылады, сонымен қатар 15 мың 300 деген бізде жеткізу бағасы. Жеткізу дегеніміз доставка деген сөз. Енді екеуін қосамыз, 15 мың 300-ді 34 мың қосатын болсам, 304 мыңға қосатын болсам, 319 мың 300 теңге болады. Осылай. Ондай баға бар, бірақ та ол ең арзаны ма әзірге белгісіз. Енді әрі қарай 45 мың, 45 мыңды 8-ге көбейтеміз. 45 мың көбейтілген 8 метр куб. Ол тең болады. Міне, мынаны көбейтінсе мынаған тең, одан кейін мынау бөлек амал. Түсінді ғой. Бірден жасап жатырық, бірден кейін бірін тізбектеп. 45-ке көбейтсем 90, 94-ке көбейтсем 360, яғни 360 мың болады. 360 мың, ол доставка қосылмағанға дейін 350 мың теңгеден артық болса жеткізу тегінде, яғни 360 мың болып қалады. Бұл арзан емес. Әзірге бірінші ағаш деген, ағаш бір деген дүкен арзан болып тұр. 39 мыңды 8-ге көбейтемін. 39 мың көбейтемін 8-ге. Енді былай жасайық. 40 мыңды 8-ге көбейткен секілді болайық. Сол оны айырақ болады. Яғни мына 3-0-ді көрмей-ақ қойыңдар. 40-ты 8-ге көбейткенде қанша? Әрине
320 болады, дұрыс қой? 320. Енді мына жақта бір-бірден қостық қой біз. Міне, бірді ойдан алып қостым ғой. Одан 8 азайтып тастаймын, сонда менде шығады 312. Олай көбейту жолы. 312 мың теңге болады екен. 8 метр куб тақтайдың бағасы. Енді жеткізу 12 мың теңге. 200 мың теңгеден артық сомаға сауда жасаса жеткізу тегін дейді. 200 мыңнан асқан жоқ, сондықтан мен бұған қосам тағы 12 мыңды. Ол тең болады 324 мың теңге. Ол да қымбат. Кемей. Сондықтан бізде болады 319 мың 300 теңге. Осылай. Келесі номері 10-ші есеп. Кітаптың беттерін нөмірлеу үшін 501 цифрды пайдаландық. Осы кітапта барлығы неше бет екенін анықтаңыз деген екен. Дайын формуласын қолданамыз. N минус. Яғни бұл жағдайда 3 таңбалы бет шығатыны көрініп тұр. Сондықтан N минус 189 бөлінген 3 қосу 99. Енді бұл формуланың қайдан шыққандығы, бұдан басқа да күрделі деңгейдегі есептері бар. Сондықтан ол есептерді шығарып, ұбытудан қорықпай жоғары балл алу үшін маған онлайн курсқа жазыл. Толыққанды үйренесің. Одан кейін ешқандай қиындық туындамайды. Енді бізде цифр 501 дейді. 501-ден азайтамын 189-ды. 189 бөлінген 3 қосу 99. Тем болады, ары қарай 501-ден азайтамыз 189-ды. Ол болады бізде 312. 312 бөлінген 3 қосу 99. Енді 312-ні 3-ке бөлетін болсақ, бізде болады 104. Қосам 99. Ол болады 203. Сонда жауабы Д варианты. Бұнда негізі 20 есеп, бірақ YouTube желісіне тек 10 есебін салам. Әрі қарай бұл талдаудың, бұндай қызықты әрі түсінікті талдаудың жалғасын көргім келетін болса, Instagram-дағы парақша, мінекей, Эйнтті 146 белгіде жазылады. Кіріп, тіркеліп, подписаться етіп, сол жердегі талдау видеоны көруіне болады. Арнайы IGTV арқылы қосылған ұзақ, яғни 1 минуттан ұзақ видео салына береді. Сол жерге талдау видеоны салып қоямын. Осы видео шыққан кезде осы парақшаға тіркеліп, сол жердегі талдауды әрі қарай жалғастыруына болады. Мені кей тапсырмалары толыққанды көрсетпейін. Қызықтың бәрі Инстаграмда. Жақсы. Осы мен талдау видео өз мәресіне жетті. Келесі талдауларға дейін кездескенше YouTube парақшаға да тіркеліп қойыңдар, Instagram-ға да міндетті түрде тіркеліп, белсенділік танытып отырыңдар. Оқу жылының аяғына дейін түрлі қызықтар болады. Менімен бірге отыға дайындалсаңдар, үлкен нәтижеге жетесіз.